6 қазақстандық Біріккен Араб Әмірліктерінде жазасын өтеп жатыр. Олардың бірі бас бостандығынан өмір бойына айырылған. Қазір оларды отанына қайтару мәселесі қарастырылуда. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Болат Дембаев мәлімдеді. Қазақстан Республикасы мен Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы сотталған адамдарды беру туралы шарт мәжілісте ратификацияланды. Қазір Араб Эмиратта біздің 5 азамат өзінің жазасын өтіп жатыр. Олар сотталған 15 жылға. Мысалы, олар арыз жасаса, бізге елге қайтарамыз деп келеміз деп біз сол кезде біздің де сот үкім шығаруға тиіс. Анықталғаны аталған 5 азамат байқаусызда адам өлтіріп алу және қарақшылық бойынша жазасын өтеуде. Ал бір қазақстандық азаматша 5 келі болатын есірткімен психотроптық зат саудалаған үшін өмір бойына бас бостандығынан айырылып отыр. Егер шарт 2 жақпен ратификацияланса, сотталған қазақстандықтар үкімді елінде өтеуге өтініш білдіре алады. Ондай жағдайда бас прокурор сотқа жүгінеді. Суд изучает это дело и выносит новый приговор. Бұдан соң біздің сот үкім шығарады. Егер ол Біріккен Араб Әмірліктеріндегі үкімге сәйкес келсе, олар біздің азаматтарымыздың жазасын Қазақстанда өтеуіне рұқсат береді. Алайда ол елде қарастырылған өлім жазасы бізде жоғын айтып өтуім керек. Мұндай жағдайда біз өз азаматтарымызды қайтара алмаймыз. Себебі Біріккен Араб Әмірліктеріндегі сот өздері шығарған үкіммен толықтай сәйкес болуын талап етеді.